Мен Тұрар Есет, номер 33 мектеп лицейінің 8 А сынып оқушысымын. Мен 2024-2025 жылғы президенттікке үміткерлердің қатарында бармын. Мен президенттікке терең білім мен қатаң тәртіптің бұлағы болып кіруге дайынмын. Менің бағдарламам: оқушылармен, ұстаздармен жұмыс істей келе, бәсекелестікке қабілетті мектептердің бірі болуға атсалысу және де оқушылардың сабаққа деген ынтасын әртүрлі викториналық ойындармен ашу. Сонымен қатар оқушылар арасында телефонды пайдалану графигін құрау, өсиеттерді, даналық сөздерді оқушыларға мектепішілік әртүрлі іс-шаралармен түсіндіру, оқушылар арасында ұсыныс жәшігін жасау және де мектебімізде көптеген қызықты жобалар мен жарыстар ұйымдастыру. Мектебіміздің болашағы жарқын, беделді болғанын қаласаңыз, маған дауыс беріңіз.